Армала шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаналықтар топтамасы. Күннің басты жаналықтармен Мирамгүл Салқынбаева. Тілшілер дайындаған жаналықтармен таныс болыңыздар. Қарағандылықтар Қарағанды тапар бағытына қатынайтын автобустың жүру ара қашықтығына наразы. Жезғазған энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 3-1-дей кәсіпорынмен соттаспақ. Октябрь және Қазбек би атындағы аудандарының жедел жәрдем станцияларына 7 заманауи көліктері табысталды. Қала жұртшылығы Қарағанды тапар бағытындағы нөмірі 122 автобустың жүру ара қашықтығына наразы. Қараша халық шахарымыздың 3-ші автопарк көліктерін 30-40 минут тіпті 1 сағатқа дейін күтеміз деп ашынуда. Сонымен бірге тұрғындар жолаушы тасымалдаушы көліктердің қызмет көрсету сапасының де сын көтермейтіндіктерін жеткізді. Мәселенің анық қанығын тілші тарқатсын. Сонымен бірге Қарағандыдағы қалааралық автобустардың жүру ара қашықтығына наразы топтың саны артты. Мәселен, Абай Тапар қалаларына қатынайтын номер 122 бағытындағы қоғамдық көліктің жүру уақыты 30-40 минутқа созылған көрінеді. Сарсылып күтуден әбден шаршаған қарағандылықтар кешкісін үйге кетерде тақуметті тартамыз дейді. Айтуларынша автобус кейде болмайды, ал келсе алды артына қарамай асығыс кетіп қалады екен. Осылайша баратын жерге жайылатып жетулеріне тура келеді. Жол ақысы 30 теңгеге шарықтағанымен қоғамдық көліктердегі қызмет көрсету сапасы түзелер емес, дейді тұрғындар. Бывает, что опаздывает автобус, его не бывает. Я автобустар кешігіп жүреді. Кейде тіпті келмейде қалады. Мынадай қатты аяздарда көп күтіп қаламыз. Қатты тонып қаласың. Барып бір жерге жылынайын десен, барлық дүкендер жабылып қалады. Өте жаман. Жаман жүретін болды. Здравствуй. Постоянно күтем тон қалам. Примерно қанша минут күтесіз? Где-то 30 минуттай, 30 минуттан көп күтем. Автобус кімді алып келіп кетті қазір? 180-ден болып отыр қазір Тапардан Қарағандыға шейін. Қарағанды өзі қазір Қарағанды өзінде жүрсең де 80 теңге болды қазір. А былай кешіп келу деген ол жағын білмеймін. Енді андасында болады енді былай. Жарты сағат тосып қаласың. Ал құзырлы орган өкілдері болса, өздеріне ешқандай шағымның түспегендігін атап өтті. Осыдан кейін 122 автобустың уақытын жіті бақылайтынын да ескертті. Маршрут номер 122, сообщением Қарағанды Тапар обслуживает автобусный парк номер 3. Қарағанды Тапар арағашықтығында қатынайтын нөмір 122 маршрут 3-ші автопаркке қарайды. Олардың жүру уақыты 18 минут пен 22 минут арасында болады. Жедел байланыс телефонына ешқандай шағым түспеген. Ендігі уақытта бұл маршруттың жүру уақыты тексеріліп, халықтың шағымы қаралатын болады. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаңтардағы шытымыр аяздың беті қайтар емес. Бүкіл облыстарда 40-қа жеткен ауа температурасынан үсіп, қайтыс болғандар мен қар құрсауынан шыға алмай тас жолда қалған азаматтардың санында шек жоқ. Бүгін түнде қаламыздың тәртіп сақшылары аязда қалған 25 адамды құтқарып, қауіпсіз жерге жеткізді. Тәртіп сақшыларға Қарағанды Балқаш тас жолында автобустың қытымыр аяздың салдарынан қатып қалғаны жайлы қоғамдық көлік жүргізушінің өзі хабарласыпты. Балқаш Қарағанды бағытында жүріп келе жатқан жолаушылар автобусы жанармайдың қатып қалуына байланысты қатты аязда тоқтап қалған. Ол автобустың ішінде 25 жолаушы болған. Сол 25 жолаушының үшеуі кішкентай балалар болған. Сол оқиға орнына біздің жол патрульдік полициясы батальонының экипажы бірінші болып жетіп, ең алдымен балаларды өздерінің қызмет машиналарына отырғызып жылытқан. Жезғазған энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 3-1-дей кәсіпорынмен соттаспақ. Монополистік беделінен нұқсан келтірді деп арызданушының дауы сонау 2011 жылы басталған көрінеді. Жаңа орнына жайғаса салысымен тарифтердің құнын көтеріп, елдің ықыласына бөлене алмаған компанияның сорақысы сол антимонополистермен де тілге келмейді екен. Жезқазған қаласындағы даудың басы энергоүнемдеуші компанияның пайда болуынан басталған. Тұрғындарға қызмет көрсетеміз деп сендірген мекеме келісімен тарифтердің құнын көтере бастаған. Ең қызығы, олардан бұрын қалада электр көзіне 1 ваттына 6 теңге 22 тиын төлейтін болған, ал бүгінгі күні ол 14 теңге 65 тиынды құрап отыр. Марқа Ақпанбетовтың айтуынша, ешқандай антимонополист комитетімен санаспай, өз шешімімен тарифтерді көтеріп отыр деп ашынады.
Тогда мы платили по 6,27. Негізгі кикілжін ешкімнің рұқсатынсыз тарифтерді көтеруден басталды. Заңсыз көтеруден бөлек қаламызға да заңсыз кіріп отыр. Мен ардагерлер ұйымының мүшесімін. Тұрғындардың көбі зейнет жасындағылар болған соң бізге келіп шағымданады. Халықтың бәрі наразы. Ардагердің құны сапасын ақтамайтын компания мен ардагердің бұл бірінші рет емес соттасып жатқаны. Десе де қария үш реттік сотта да жеңіп шыққан көрінеді. Тек Индустриальная Караганда газетінде шыққан «Заложники незаконных действий» атты мақаладан соң Жезқазған энергосбыт жауапкершілік шектеулі серіктестігі беделіне нұқсан келтірді деп қайта өздеріне шағымданған. Сегодня уже 14.65, с января это. Біздің бармаған жеріміз жоқ. 2011 жылы шағымданып шаршағанбыз. Араға бір жарым жыл салып, тарифтің белгісіз көтеріле беруіне шыдамымыз жетпеді. Біз хатта ешқандай оны адами болмысына кір келтіргеніміз жоқ. Ол оны қайдан шығарғаны белгісіз. Бар мұңын бұқаралық ақпарат құралдарына жеткізген ардагерлер ұйымының мүшесі бұрынғы жылдар бойы халық үшін еңбек еткен компанияны қайтаруды өтініп отыр. Ал біздің тараптан монополистермен тілдесу мүмкін болмады. Облыс сотында болған кездесуді белгісіз себептермен кейінге қалдырды. Айта кетейік, беделіме кір келтірді деген монополист ардагерлерден 1 миллион теңге көлемінде ақша талап етіп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы сот отырыстарын біздің арнаның тілшілері хабардар етіп отырады. Монополистің не үшін тарифтерді көтеріп, халықтан сапасыз қызмет үшін қомақты ақша жинағаны сонда белгілі болады. Құрметті көрермен, алда жарнамалы үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Нағыз кенялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Октябрь және Қазбек би атындағы аудандарының жедел жәрдем стансаларына 7 заманауи көліктері табысталды. Қаламызда жүрек ауруларының сан артқаны сонша, жедел жәрдем стансасының қызметкерлері күніне 17-18 адамға көмек қолын созатын көрінеді. Ал жылына 2000-ға жуық тұрғының шақыруын қамтамасыз етеді екен. Енді мемлекеттік бюджеттен қажетті құралдармен жабдықталған реанимобильдер олардың тез әрі сапалы қызмет көрсетуіне зор септігін тигізбек. Реанимационная укладка полностью. Вот в ящике здесь кладем всю по аппаратуру. Қажетті құралдармен жабдықталған реанимобильді сатып алу үшін жергілікті қазынадан қомақты қаражат бөлінген. Жаңа көлікке қол жеткізген дәрігерлер көптеген түйткілдің шешімі табылатына сенімді. Себебі қаламызда жүрек және талма ауруларының қатары артып келетін көрінеді. Күніне 17-18 адамға көмек қолын созатын ақ халаттылар жедел әрі сапалы қызмет атқаруға дайынбыз дейді. Міне өздеріңіз білесіздер, мына жүрек ауруларын ауруларына мерзімді мамандырылған жоғары білікті медицина көмек қажет. Осы реанимобильдер аппаратурасымен сол мезірілмен сондай жоғарылы мамандықтарын медицина көмек беруге дайын. Бұл заманауи 7 көлік елімізге Ресейден әкелініпті. Ал кардиологиялық құралдары болса Германия мен Жапон елдерінің жабдықтары екен. Хорошая машина. Но вот эта вот она как бы, ну как европезированная, все. Аппаратура новейшая. В общем, все новое абсолютно. В общем, на каждый случай у нас там уже все уже прям конкретизировано. Очень новое, в общем, европезировано все. Ескі көліктермен ауыстырылған жаңа реанимобильдер қаламыздағы екі ауданға бөлінген көрінеді. Енді тұрғындардың шақыруын сапалы қамтамасыз етуге дәрігерлердің мүмкіншілігі жетерлік. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының әкімшілігінде үдемелі индустриалдық даму және кәсіпкерлікті қолдау бойынша үйлестіру кеңесінің кезекті отырысы өтті.
2013 жылдың қорытындысы мен ағымдағы жылдың жоспары талқыланды. Қала басшысы Мейрам Смағұлов кәсіпкерлерге жаңа ұсыныстар мен бірқатар міндеттер жүктеді. Тау-кен өндірісімен айналысатын Гефес компаниясының қаржы мәселесі әкімшілік жиынның ең басты тақырыбы болды. Өткен аталмыш кәсіпорынның жұмысшылары тіпті 90 айының жалақысын алмаған көрінеді. Көмірдің ойдағыдай нәтиже бермеуінің салдарынан алға жоспарланған істерінің бір қатар орындалмапты да. Қарағанда эту продукцию не сильно приветствует по одной простой причине, что наша продукция в замороженном виде. По качеству мы вышли, я думаю, что качество у нас и по вкусу, и по основным параметрам выше той, которая используется, Караганда масса использует российскую продукцию. Вот. Но за счет того, что она замороженная, там лишние заморочки нужны, психологические барьеры, прочие дела. Қалалық әкімдіктегілер ешқандай кәсіпкерлерді назардан тыс қалдырмады. Соның бірі авангард кондитерлік өндірісі. Олардың 2014 жылға жоспарлаған жалпы қуаты 150 тонна. Алматы арқылы өндірілетін өнімдерін Қырғызстанға да тасымалдайтын көрінеді. Сапасын жоғары деп бағалаған кондитерлік тәттіге әзірге сұраныс шамалы екен. Декабрь месяцы еще не всю заработную плату выплатили. 30 миллионов осталось недоплаченных. Рассчитываем сегодня, завтра деньги поступят. 3 января отправляли первую партию. Вот рассчитываем, что поступление денег будет. Мейрам Смағұлов барлық кәсіпкерлерге бірқатар міндеттерді жүктеп, ауыл шаруашылығына да көңіл бөлуді талап етті. Ну, вы знаете, это уже критика президента. И уже сколько лет, 2 года практически, проект существует, а реализации нет. То же самое в еженедельных контролях. То же самое, деньги были вложены, уже пора работать. 21-ші ғасыр білім мен техниканың заманы, оны бизнестің жол картасы 20-20 және өндірістік 20-20 бағдарламаларынан байқаймыз. Кәсіпкерлікті қолдау елбасының жолдауының негізі деп қала әкімі Мейрам Смағұлов сөзін аяқтады. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 2013 жылы аймағымыздағы тіркеуші органдар 63 мыңға жуық азаматтардың хал актілерін тіркеген. Бұл қомақты сан бүгін әділет департаментінде өткен брифингте мәлім болды. Сонымен қатар нормативті құқықтық актілерді тіркеу бөлімі де жылдық қорытындысын шығарды. 2012 жылмен салыстырғанда бұл тіркеу саны 5,6 актіге төмендегеніне ұқсайды. 2013 жылда мемлекеттік басқарманың 8 тексерісінен өткен нормативті құқықтық актілерді тіркеу бөлімінде 17 заң бұзушылық актісі анықталған, ал тіркеуге ұсыныс білдіргендер қатары 5,6 бүтінге азайыпты. Нәтижесінде аталмыш екі құжатқа байланысты екі ұсыныс енгізілген. Нормативті құқықтық актілер тіркеу саласында жергілікті мемлекеттік басқару органдарынан Қарағанды облысы әділет департаментіне 488 нормативті құқықтық акт келіп түссе, оның 363-ші тіркеуден өтіп, 16 бойынша тіркеуден бас тарту туралы қорытындылар шығарылған. Департаментке өткен баспасөз брифингте сондай-ақ ахат бөлімі де жыл қорытындысымен таныстырып өтті. 63 мыңға жуық азаматтардың хал актілерін тіркеген бөлім басшысы Гүлдана Адыханованың айтуынша, 2012 жылмен салыстырғанда акт жазбалары 3200-ге көбейген. Оның жалпы құрамын туған нәрестелер мен қайтыс болғандар саны, тегін өзгерткендер толтырып отыр. Үйленгендер қатары 595-ке артса, ажырасқандар саны кем емес. Так, за 2013 год органами ЗАГС области было зарегистрировано 62 923 актов гражданского состояния. Составлено, наибольший такой имеет тенденцию роста, такие виды актов гражданского состояния, как регистрация рождения, регистрация заключения браков, регистрация расторжения браков. В этом году увеличилось на 703 актовых записи. И имеет снижение, небольшое снижение, 64 актовые записи регистрации смерти. Сонымен бірге өткен жылы халықтың электрондық үкімет портал қызметімен жиі пайдаланатына байқалады. Бұны неке қию, жаңа туған нәресте куәлігіне берілген өтініштері нақтылайды. Бір сағатқа созылған баспасөз брифингде Қазақстан Республикасы әділет министрінің 2011-2015 жылға бекіткен нормативтік құқықтық жоспарының көрсеткішінен бас тарту бөлігі 10%-дан аспауы тиіс екені де айтылды. Гүлназия Мейрханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздың 80 жылдық мерейтойы ағымдағы жылы аталып өтпек.
Бүгінгі күнге дейін еселі еңбек еткен қажырлы азаматтардың арқасында қаламыз өркендеп, үлкен облыс және өндіріс орталығына айналды. Шахарымыздың дамуына атсалысқан ерен тұлғалардың бірі Султан Досмағанбетов Қапарұлы Қарағанды мемлекеттік университетінің оқытушыларымен және студенттермен кездесті. Давайте мы от имени всех присутствующих сегодня в зале поблагодарим Қапарша, встанем и поприветствуем. Султан Қапарұлы 1955 жылдан Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде 8 жыл бойы қызмет атқарған. Сол кездегі Тау-кен деп аталған институтта мұғалім, кейін кафедра меңгерушісі бола жүріп, жетекші кенші ғалымдармен бірге өнеркәсіп мәселелерін шешуге белсене атсалысқан. Бүгінгі таңда жетекші кафедралардың бірі саяси экономика кафедрасын құрған. 1996 жылы қармытуда ректордың кеңесшісі болады. Қарағандының қойнауындағы табиғи ресурстар мен жасалған реформалар туралы іргелі кітаптың авторы. Шахардың 80 жылдық мерейтойында осындағы еңбек еткен әрбір жанның үлесі бар. Жастар терең білім алса, сол алған білімді күш қайратында бір кісідей жұмылып, мемлекетіміздің, қаламыздың өрістеуіне жұмсаңыздар. Ертең-ақ алдыңғы қатарлы мемлекеттердің қатарына қосылатынымыз анық. Султан Досмағанбетов, КСРО үкіметінің бірінші хатшысы Леонид Брежнев Қазақстанға келгенде қаламыздың оңтүстік-шығыс ауданын салуға рұқсат сұрайды және келген комиссияға оның пайдасын дәлелдеп береді. Ақырында бірінші хатшы келісім беріп, шаһардың көркін айналған оңтүстік-шығыс ауданы салынады. Султан Қапарұлы педагогика, дене шынықтыру институттарын басқарған, облыстық атқару комитетінің төрағасы, партия комитетінің хатшысы қызметтерін атқарды. Султан Қапарұлы осы Қарағанды жерінде осы еңбек жолы осы біздің институтымыз ол кезде кең институты осы институтта басталған біздің ректорымыз академик Сағынов Абылқас Сағынұлымен бірге осы университеттің негізін қалаған азаматтардың бірі. Султан ағамыз 4 қызыл жұлдыз орденімен, КСРО көрмесінің 6 алтын медалімен және бірнеше орден медальдермен марапатталған қайраткер тұлғаның өнегелісін жастарға үлгі ете отырып, кейінгі ұрпақты патриоттыққа атаның емес адамның баласы ретінде тәрбиелеу білім ошақтарының міндеті дейді техникалық оқу орнының ректоры Арыстан Ғазалиев. Жаңабек Нарып, Хавиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Сатып алынған баға болашақ маманның қасжауы. Осы ақиқатты көңілге түйген Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студенттері таза сессия акциясын өткізуде. Шараның басты мақсаты жоғарғы оқу орындарындағы жемқорлықтың алдын алу болып табылады. Қазақстанның студенттер альянсы қозғалысының ұйытқы болуымен бастауын алған акция бүгінде көптің көңілінен шықты. Жоғарғы оқу орындарындағы сессияны сатып алу үрдісі бүгінде тамырын тереңге жайған әдетке айналды. Білімі болмаса да пара беріп бағалғандар жемқорлықты ушықтырып, қалтасын қалындатқан көп оқытушының тәбетін аша түскен. Таза сессия акциясы осы дерттің алдын алу мақсатымен ұйымдастырылды. Шара барысында Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студенттері арасында сауалнама жүргізіліп, жемқорлық фактілерін анықтау мақсатымен түрлі жұмыстар атқарылды. Эту акцию сразу поддержало и Министерство образования науки Казахстана. Бұл акция көптің көңілінен шығып, қолдау табуда. Бүгінгі таңда елімізде студенттер мен жастар арасында ұйымдастырылатын шаралардың бірі әрі бірегейі. Қарағанды мемлекеттік медицина университеті бүгінде жемқорлықтың алдын алу мақсатында бұл акцияға үлкен жауапкершілікпен атсалысуда. Қазақстанның студенттер альянсының бастамасымен 2009 жылы алғаш өткізілген бұл шара бүгінде көптің қызығушылығына ие болды. Атап айтсақ, Білім министрлігі мен қаржы полициясы бұл тәжірибеге қолдау көрсеткен. Бүгінде бұл акция еліміздің белді оқу орындарында өткізіліп, кеншілер аймағында жалғасын тапты. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің басшылығы жастардың бұл мәселеге бейжай қарамайтындығына қуанышты екендіктерін айтып, болашақта да жемқорлықты жою барысында бірлесе жұмыс атқару арқылы жеңіске жетеміз деген ойын жеткізді. Так сказать, надеюсь, это новшество найдет место в нашем университете, и мы всячески поддержим его. Мы приветствуем эти инициативы. Бүгінде білім ғимаратында арыз өтініштер мен ұсыныстар жәшігі қойылған. Бұл жұмыстардың барлығы әділ баға мен сапалы білім алу мақсатында ұйымдастырылған шаралар болып табылады. Өз кезегінде университет студенттері де сатып алынған жалған білімнен болашақта өздері опық жейтіндіктерін мойындап, акция жұмысына үлкен баға берді. Әрине, бұл біздің мамандығымыз тікелей адам өміріне қатысты болғандықтан, енді бүгінгі таңда біздер жеңіл жол іздеп ақшамен егер емтихандар тапсыратын болса, ертеңгі күні соның салдарын, азабын өзіміз тартатынымыз анық дүние. Сондықтан шын еңбекпен тапқанға не жетсін.
Шара барысында алынған барлық сауалнамалар сараптамадан өткізіледі. Паралу фактісі анықталған жағдайда ұйымдастырушылар құзырлы мекемелерді хабардар етеміз деп отыр. Өз кезегінде облыстық прокуратура мен қаржы полициясының өкілдері студенттер мен белсенділердің тарапынан түскен кез келген мәлімет пен көмектің қылмысты әшкерелеуде маңызы зор екендігін жеткізді. Бүгінде Қарағанды мемлекеттік медицина университеті қабырғасында сенім телефоны жұмыс жасайды. Жемқорлыққа жолыққан кез келген студент құқық бұзушылық фактілері жайында 51-13-95 телефондары бойынша жасырын түрде хабар бере алады. Алмас Мұсабев, Қайрат Рашидов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абырой болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауарайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Егер де қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, біздің редакциямызға қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.